Қымбатты телекөрермен, тамашаның кейін біз бағдарламамыз әрмен қарай жалғастырамыз. Ендеше бізге келген қадірлі қонақтармен таныс болыңыздар. Бізде бүгін қонақта Сарын тобы. Олай болса қарсы алайық. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Ассалам. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Саламатсыздар. Қалайсыздар? Жақсы, шүкір. Қалай жеттіңіздер? Жақсы, жақсы. Көңіл күйлеріңіз қалай? Таңғы. Жақсы. Ұйқыларыңыз қанды ма? Өнер адамдарының азаматтарында енді таңертеңгі уақытта ерте ояну қиынға тудырады ғой. Дегенмен енді өздеріңіздің таңдарыңыз нешеде атады? Әр кезде әрқалай ғой негізі. Сағат 12-де деп қойсаңыз. Таң жаққа шығамыз. Таңертең ерте сағат 12-де деп. Әр түні. Жұмысқа қарай ғой, енді жұмыс бабына қарай. Біз Түркістан облысы филармонияда жұмыс жасаймыз. Концерт қойғанына байланысты. Сыртқа жолға шығатын болсақ енді шаршаған кездерде сол әбеткі сол 10-11-лерде. Осы күз мезгілі қазіргі таңда салқынды, ауа райы, бір әдемі сәт, әдемі мезгіл. Жалпы осы мезгіл шығармашыл жандарға қаншалықты қалай әсер етеді? Біз енді ешқандай ол әсер, бізге ешқандай әсер, мезгіл әсер еткен жоқ қазір, өйткені себебі жақында өзіміз шығармашылық әңгешімізді берейін деп жатқаннан кейін бізде басқа нәрсеге ойлануға уақытымыз болмай тұр, қазір тек әнге дайындық болып отыр бізде. Осы орайда айта кетейік, қымбатты телекөрермен, 11 қараша күні Сарын тобының жеке шығармашылық әңгеші Шәмші Қалдаяқов атындағы облыстық филармонияда өтеді. Соған барлықтарыңызды шақырамыз. Енді осы шығармашылық кешке тоқталып өтейікші, дайындық барысы қалай қазіргі таңда? Бұл алғашқы шығармашылық кештеріңіз бе сіздердің? Иә. Алғашқы шығармашылық кешіміз бұл. Біз үшін қатты бір орны бөлек кеш болайын деп тұр. Жауапкершілік үлкен болып тұр бізде. Себебі біз енді жеке әнші емеспіз. Шығып жаңағы ойбай дайынбыз ғой. Бізде жаңағы концерттің басынан аяқ бізде жанды дауыста, табиғи дауыста болады. Оркестрмен және алаш вокалды аспаптық аспаптар ансамблімен өте күрделі концерт болғалы тұр. Біз үшін өйткені жауапкершілік деген қиын болып тұр. Өйткені Сарын тобы, Сарын тобы деп біз енді конкурстардан өскен жігіттеріміз ғой, енді таза конкурстарға қатысып осы облысымыздың, Түркістан облысының, осы қаламыздың атынан көптеген жерлерге барып, көптеген елдерге дейін барып осындай өнеріміз көрсетіп айтқан жігіттеріміз. Содан кейін бізге уже сын көзбен қарайтын сияқты да, бәрібір осылардың концерт қандай болады екен деген сияқты. Сол үшін үлкен жауапкершілік мойнымызда тұр. Соған күнде дайындықтамыз қазір, дайындық қызу үстінде болып отыр. Жанды дауыста өтеді. Жанды дауыста өтеді. Тағы қандай ерекшеліктер болады? Қандай жаңадан бір жаңа әндер орындалатын шығар? Енді сол концертті сіздерді қонақ қып шақырамыз деп келіп отыр ғой енді. Әрине, міндетті түрде. Сол кезде көресіздер. Қазір айтып қойса қызық емес қой деп тұр. Шет жағасында бір айтып қойсаңыздар да болады. Шет жағасында болат көкім, болат өбеден түсейін деп жатыр деп бәрін айтып қойсыз. Иә, тұсау кесілетін әндер де болады ол жерде, иә. Жаңа әндер болады. Бәрі жанды дауыста болады. Сұлы ұлт аспаптар оркестрі бар бізде. Сол кісілердің сүйемелдеуімен алаш аспаптар несі виа дейміз ғой бізде, сол бар, екеуін қосып дүниеге шығарып жатырмыз құдай қаласа. Дайындық қазір қалай болып жатыр? Енді оркестрмен өлең айту да оңай емес шығар. Иә, енді былай концерттерде негізі өзіміз былай қатты бір бүйтіп қиынға соқпайды негізі. Дайындық енді барамыз, дайындаламыз, айтамыз. Енді ана өзіміздің жеке ән кешіміз болғаннан кейін жауапкершілік қатты болып тұр негізі. Аса бір қобалжу басымырақ болып тұрған қазірден бастап бір биылдың алдында да былтырларда негізі бізге ұсыныс білдірген. Сендер жүргендеріңе де біраз уақыт болды. Сосын кеше келген әнші емессіңдер, конкурстық қанша бір талайына барыңдар, кештеріңді беріңдер деген кезде қорқақтағанбыз негізі ше. Сөйтіп тәуекелді осы биылға түсіп тұр осы әтенде. Иә, біз сіздерді енді жиі-жиі байқаулардан байқайтын едік, бірақ соңғы жылдары көп қатыспайтын болдыңыздар, иә? Себебі неде? Соңғы жылдар біз қатыстырмай қойды ғой бізді. Біз басында облыстық байқаулардан бастадық, облыстық байқау. Оның алдына дейін біз топ болып құрылмай жатып, 2017-те біз құрылдық қой. 2017-ге дейін біз уже жеке-жеке қатысып жүргенбіз. Байқауларды көріп қала беретінбіз бір-бірімізді. Сөйтіп кейін бір жерде ұжымда жұмыс істей бастады. Сосын уже үшеуміз топ болғаннан кейін облыстық байқаудан бастадық. Облыста анаған қатысамыз, мынаған қатысамыз, жаңағы бас жүлде аламыз деген сияқты. Сөйтіп облыстан бізді шеттетті. Сіздер уже республиканскийге бару керек сіздерге.
Айналып облыстын деңгейинде жүрмөңиздер деген ойлондуксулар. Уже республикадан да биз уже шеттете бастадык. Сиздер уже халкаралыкка кетиңиздер деген сыякта. Бу халкаралыкка да бардык. Ояктан да лауреат болуп, ояктан да жогору нерден мэриден көрүнүп, биринчи орун баш лидерлерди алдык. Содан кийин уже содан кийин арасында жаңа карантин деген болду. Оны өзү бир аз асерин тийгизди. Кичкене үзүлүштөр болду. Бирок жумуш жасадыңыз, э? Деген мен азыр чыгармачылыктарыңыз калай өрбүп жатыр? Ән коржундарыңызда неше әнмен толықты бүгінде? 20-дан аса ән. 20-дан. Осы уақытқа дейін 17-ші жылы құрылдық біз, Сарын тобы болып. 17-ші жылдан бері осы уақытқа дейін арасындағы үзілістен бірге 20-дан аса әніміз бар. Оның арасында авторлық әндеріміз бар, каверлік әндеріміз бар. Бәрін қосқанда сол 20-дан аса әндеріміз бар. Енді шығармашылық кеште жеке-жеке де орындайсыздар ма әндерді? Жеке орындаймыз. Жәкенге ұсыныс жасап жатырық. Бұл кісі жұбайымен бірге, мен әпкеммен бірге дуэттері бар, бірге айтатын. Соған ұсыныс жасап жатырмыз. Ол да енді бір жаңалық болады деген ойдамыз. Енді байқау деп жатады ғой. Жалпы әншілерге келетін болса, әсіресе осындай топтарға тоқталатын болсақ, байқаудың әншілері деп жатады, тойдың әншісі, эстраданың әншісі деп бөліп жатады, е? Бұлай бөліп жару қаншалықты дұрыс? Жалпы өздеріңізді қай санатқа көбірек жатқызасыз? Үшеуіне де кете береміз. Үшеуіне де кете береміз. Тойға да кете береміз, конкурсқа да кете береміз, эстрадаға кете береміз. Бағыт таңдамаймыз ғой жалпы айтқанда, жан жақта. Енді сіздерге кім осы топ боп құрылуға өзіндік септігін тигізді? Кім ой тастады осы Сарын тобы болыңыздар деп? Иә, неліктен Сарын деген атау берілді бұл топқа? Енді өзін өзін мақтағанды өгістендік болмасын енді. Жігіттер айтсын деп біліп отырмын мен. Мен осындай ұсыныс менен болды. Жігіттер, себебі біз ана Шамшығалдаяқтың 85 жылдығына мен Қазақстаннан байқауына облыстың атынан біз қатысатын болдық. Біздің жаңағы филармонияның атынан деген сияқты. Сөйтіп біз енді жеке-жеке лауреат болып қойғанбыз ғой. Бұл байқауда бізге топ боп қатысуға тура келді ол жерде. Сонымен енді бір жаңалық болсын деген оймен 2017 жылы, сол жылы бізде филармониядан қатыспады ма ешкім, сондай бір деңе болды. Сонымен бізге осындай ұсыныстар келді. Сонымен мағанда бір идея тастады да бір кісілер. Сосын, неге осын жасамасқа? Сонын жасау керек деген сияқты. Жасау керек сонын деген сияқты. Сонымен жігіттерге айтпен жігіттер осын айқылайық, топ болсақ қалай болады деген сияқты. Енді ол кезде жеке-жеке қатысып жүргенбіз байқауларға. Мен жұмысқа жаңадан келген боламын. Бит-битме аған еді, соңын ойлана келі ақылдасып, үшеуміз топ болдық. Соңын топтың атын естейміз, топтың атына да біраз аттар келді. Ана топ, мына топ. Соңын баяғылардың үзеңгілесі болсын деген сияқты. Сарын деген енді мағынасы өте көп негізі. Мағынасы тереңде. Жаңаша деген мағынаны да білдіреді. Енді біз 2-3 мағынаның ішінде бармыз жалпы. Баяғылардың осы... Кезгілге мағынаға сиямыз. Бізді ешқандай неміз. Сол бойынша сөйтіп құрылғанбыз, Сарынтоп 2007-те. Енді қазір жеке-жеке орындайтын әндеріңіз бар ғой, енді жалпы топ болып ән орындаған оңай ма, әлде жеке-жеке орындаған қиындық тудырмай ма, қандай да бір? Жеке орындаған оңай ғой әлде қайда. Жеке орындаған, мысалға, қай жерде оркестрмен болсын, Алаш вокалды аспаптар ансамблмен болсын, барасын, өзің тональдығын бересің дағы, айтасын, кете бересің дағы жүрсің. Ал бұл жерде үш адам болғаннан кейін, үш дауыста тұруымыз керек та. Үш адам топ болып тұрғаннан кейін, не үшін топсын мысалға. Соны көрсетуіміз керек та жерде, үш дауыста тұруымыз керек. Оның бәрі үлкен дайындықты қажет етеді негізі. Бір адам болып шығып айтып кеткенін көр, үш адам деген ол синхронность деген нәрсе бар. Үшеуіміздің дауысымыз үйлесу керек. Оған қанша, ортақ тональдығымыз бар. Қанша дайындалып, оны пісіріп, өлеңді жаңағы неді ас пісірген сияқты ғой. Ас дәмді болу үшін оны жақсы бір маман істеген дұрыс қой, сол сияқты. Бізде сол қатты дайындаламыз. Дауыстар үйлесу керек, ансамбль болу керек, динамика, жаңағы форте, пиано деген жерлердің бәрін сондай ансамбльмен. Жалпы үш адамға қиын ғой негізі. Бірлесе отырып жұмыс істеу аса. Қазіргі осы халықтың әнге деген кездегі талабы қандай, осы талғамы қандай?
әртүрлі болып кетті ғой қазір. Талғам күшті халықтың қазір көзі ашылған, конкуренция да мықты сосын. Әртүрлі жанрда, әртүрлі бағытта әншілер бар. Шетелдік мықты жастар өсіп келе жатыр. Енді қазір таңда енді кавердегі ескі әндерді жаңа бағытқа салып орындау бүгінгі қазір таңда хит деп айтып жатады ғой. Бұрын байырғы ұмытылып бара жатқан әндерді сіздер өздеріңіз жарыққа шығарып орындаған сәт болды ма? Иә, біздің репертуарда ол баяғыдан бар негізі каверде. Ертең концертімізге де сондай жақсы бір әндерді дайындап жатырмыз. Кавер. Тамаша. Рахмет, Сарын тобы, сіздерге алғысымыз шексіз. 11-ші қараша күнгі шығармашылық концерттеріңіз жақсы жоғарғы деңгейде өтсін дейміз. Билеттерді қайдан алуға болады? Қай уақытта өтеді? Көрермендерге тағы да бір айта кетсеңіздер болады. Мен құрметті көрермендер, қараша айының 11-ші жұлдызы күні сағат кешкі 19:00-де осы біздің Шәмші Қалдаяқов атындағы облыстық филармония залында өтетін біздің концертімізге баршаңызды шақырамыз. Сағат басталу уақыты сағат 19:00-де. Билеттер филармония кассасында сатылып жатыр. Және де біз әлеуметтік желілерге қазір видеороликтер, шақырулар жолдап жатырмыз. Сол арқылы байланыссаңыздар, билет алсаңыздар болады. Баршаңызды күтеміз. Қандай тілектеріңіз? Өзіңіз, бәке. Барша оңтүстік қауымы атқан таңдарыңыз берекелі болсын. Әрбір шаңыраққа, отбасына береке, ырыс, несібе тілеймін. Осындай қауырт, мынау қарбалас графикпен ке қарамай алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін сіздерге алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта иә, мына кештеріңіз сәтті өтсін деген тілегіміз бар. Алдағы уақытта жемісті, табысты күндеріңіз көп болсын.